Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Тағамдық өнімдер сақтаудың теориялық негіздері пәні бойынша 8-ші дәрістің тақырыбы ет және ет өнімдерін сақтау технологияларының негіздері. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар: жануар текті өнімдерді сақтауға дайындау, сұқ пен өңдеу кезінде жануар текті өнімдерде жүретін негізгі процестер мен өзгерістер және ет және ет өнімдерін сақтау. Еттер малдың түріне, семіздігіне және сақтау жағдайына байланысты бірнеше топқа бөлінеді. Біріншіден малдың түріне байланысты сиыр еті, қой еті, жылқы еті, ешкі еті, шошқа, қоян, құс еті болып бөлінеді. Семіздігі бойынша еттер бірінші, екінші категориялы семіздіктегі және де арық ет болып бөлінеді. Үшінші, сақтау жағдайына байланысты салқындатылған, суытылған, тоңазытылған немесе мұздатылған болып бөлінеді. Ет және ет өнімдерін сұқ пен өңдеу ең тиімді және қолайлы әдістер болып табылады. Өйткені өнімнің жоғарғы биологиялық құндылығы сақталып, органолептикалық көрсеткіштері жоғары болады. Яғни энергия шығыны аз, және сұқпен өңдеу кезінде еттің қасиеттерінің өзгеруі ондағы судың мөлшерінің көптігіне байланысты болады. Сұқпен өңдеудің мақсаты мен сақтау мерзіміне байланысты бұл процестер әртүрлі температурада өтеді. Осыған орай сұқпен өңдеудің мынадай түрлері бар. Бірінші, ет және ет өнімдерінің криоскопиялық температурасы жоғары, бірақ оған жақын температура салқындату және сақтау. Сақтау мерзімі шикізат түріне, түріне алғашқы микробтардың санына байланысты болады. Сақтау мерзімі 5-30 тәулік, температурамыз 0-4 градус аралығында болады. Яғни сақтау, салқындату. Екінші, суыту криоскопиялық нүктеден төмен, 2-3 градусқа төмен. Сақтау мерзімі 20 градуста, яғни температурамыз минус 5 градус аралығында ет өнімдерін суыту деп аталады. Келесі, ет және ет өнімдерін тоңазыту немесе мұздату минус 18 градуста судың көп мөлшері мұзға фазалық өтуін қамтамасыз етеді, яғни сақтау мерзімі 6-12 айды құрайды. Тоңазытылған еттің pH көрсеткіші 6.2-ден жоғары болса, оның сақтау мерзімі 2 есеге қысқарады. Яғни тоңазыту кезінде еттің бетіне ылғал ұшып, судың активтілігі азаяды. Бұл микроорганизмдердің дамуы мен өсуін тежейді. Ылғалдың мөлшері ет тканінің құрамына, май мөлшеріне, автолиз процестерінің тереңдігіне және түріне, сұқ пен өңдеудің шарттары мен тәртібіне байланысты болады. Термиялық күйі бойынша еттер бірнеше топқа бөлінеді. Жаңа сойылған, суып қалған ет, салқындатылған, суытылған және де тоңазытылған ет, мұздатылған ет, жібітілген және ерітілген ет болып бөлінеді. Соның ішінде жаңа сойылған ет дегеніміз бұл шығар температурасы 33-38 градус болатын малды сойғаннан кейін алынған ет. Мұндай етті пісірілген шұжық, сосиска, сардель жасауда қолданылады. Себебі оның ылғал байланыстыру қабілеті жоғары болады. Келесі, суып қалған ет табиғи жағдайда немесе желдетілген камераларда 12-15 градусқа дейін суыған ет. Яғни суып қалған еттің бетінде кепкен қабат болады. Беті ылғалданбаған, бұлшық етті саусақпен басқанда пайда болған шұңқыр қайта орнына келеді. Бұл етті аспаздық, жартылай фабрикат жасауда қолданады. Келесі, салқындатылған ет, бұлшық ет температурасында 4 градусынан 0 градусқа дейін болатын табиғи немесе жылжымалы жолмен салқындатылған ет. Келесі, суытылған ет, бұлшық ет температурасы -1-5 градус болатын, кез келгенде мұз кристалдар болмайтын ет. Мұндай етті қоғамдық тамақтануда және шұжық өндіруде қолданады. Келесі, тоңазытылған ет, 6 сантиметр тереңдігінде бұлшық ет температурасы -6 градустан -10 градусқа дейін болатын және құрамындағы судың көп бөлігі мұзға айналған ет. Келесі, мұздатылған еттің тереңдігінде температура -18 градус болатын және құрамында ылғал толық мұзға айналған қатты консистенциялы ет болып табылады. Жібітілген ет арнайы камераларда -1 градуста және одан жоғары температураға дейін ерітілген ет, ол тығыз біртекті консистенцияға ие болады. Келесі, еріген ет температуралық тәртіпті қадағаламай табиғи жағдайда ерітілген ет болып саналады. Ет және ет өнімдерін тасымалдау, яғни олар теміржол көліктерімен тасымалдау, жалпы тасымалдау көлемінің шамамен 6% құрайды. Бұл тасымалдаудың бір бөлігі рефрижераторлы вагондар арқылы, ал қалғаны мұзды вагондар арқылы тасымалданады. Көбінесе жыл мезгіліне қарай, әсіресе қыркүйек және қараша айларында етті көп тасымалдайды. Ол үшін вагонның ішіне етілетін қондырғылар мен тоңазытқыштар орнатылады. Мысалы, сиыр етінің және қой етінің 1/4 бөлігін екі қатарға ілгішке іліп тасымалдайды. Кейде тоңазытылған қой етін сиыр етін бөлшектеп
целлофанға орап, рәшітілге салыпты тасымалдайды. Мұндай тәсіл қолайлы және ыңғайлы болып табылады. Себебі ет нығыздалып салынады, сондықтан ет сапасын жоғалтпайды. Және санитарлық сапасы жоғары болады. Тоңазытқыш температурасы үнемі қадағалап тұру қажет. Еттерді сапасы және майлығына қарай вагондарға бөлек-бөлек тиейді. Суық пен өңдеу кезінде ет өнімдері жүретін негізгі процестер мен өзгерістерге келетін болса, суық пен өңдеу кезінде ет жетілген кездегі ферменттік процестер мен дәм мен иіс түзетін заттардың жиналуын қамтамасыз етеді. Бұл құрамдарға ақуыздар мен пептидтердің ыдырауынан түзілетін өнімдер, глютамин қышқылы, күкіртті бар амин қышқылдары, нуклеотидтер, көмірсулар, липидтер және басқа да азоттық экстрактивті заттар жатады. Еттің иісін қамтамасыз етушілер, олар ұшқыш компоненттер, май қышқылдары, карбонильді құрамдар, спирттер және эфирлер. Иісті түзу процесіне күкірті бар құрамдар, цистеин, цистин және метионин кіреді. Иіс пен дәмді түзуге қант, амин реакцияларына қатысатын қанттар, амин қышқылдары, ақуыздар, альдегидтер қатысады. Ал автолиздің соңғы кезеңдерінде микроорганизмдердің дамуына қолайлы жағдай туындап, еттің бұзылуына әкеп соғады. Сондықтан етті ұзақ уақыт сақтау үшін ол тек мұздатылған немесе салқындатылған күйінде болуы керек. Етті ауалы ортада 0-2 градус температураға дейін және минус 1 градус жоғары емес температурада 90-92% ауа ылғалдығында және ауаның алмасуы 0,1-0,3 метр секундта салқындатады. Етті сақтау мерзімі салқындатылған күйінде 10-15 күнді құрайды. Салқындатылған сиыр етінің сақтау мерзімін ұзарту үшін кәдімгі мұздатқышта ультрагүл сәулелерді, көмірқышқыл газын, азоны және басқа да агенттерді микроорганизмге терең әсер ету үшін пайдаланады. Ет өнімдерінің сақталуына келетін болсақ, барлық ет консервілері үшін оптималды сақтау температурасы 0-15 градусты құрайды. Металл ыдыстағы консервілер 2 жылға дейін, ал шыны ыдыстағы консервілер 3 жылға дейін сақталынады. Пастерленген консервілер 0,5 градус температурада ауаның салыстырмалы ылғал 75%-да 6 айға дейін сақтауға болады. Шұжықтар 8 градус температурада ауаның салыстырмалы ылғалдығы 75-80%-да сақталады, өткізу мерзімі 2-3 тәулікті құрайды. Пісірілген шұжықтар 24 сағат, шала ысталған пісіріліп ысталған шұжықтар 10 күн және шікілей ысталған шұжықтар 30 күн сақталады. Ет түрі бойынша жартылай фабрикаттар сиыр етінен, қой етінен, шошқа етінен және үй құстарынан дайындалады және өңдеу әдісі бойынша табиғи ұнға немесе нанымтана аунатылған, турамаланған тұшпара, ет турамас және басқа болып бөлінеді. Ал жылылық күйі бойынша тоңазытылған және мұздатылған болып бөлінеді. Мұздатылған ет жартылай фабрикаттары минус 5 градус температурадан температура 48 сағат, ал 0,4 градус температурада 24 сағат сақталады. Тұшпара сауда орындарында 2,8 градус температурада 6,6 сағат сақталады, ал минус 10 градус температурада 1 айға дейін сақталуға болады. Балық турамасына келетін болсақ, балық турамасы май және татымдықтар қосып балық тұшпарасын өндіруде қолданылады. Тұшпараларды минус 18 градус және одан төмен температурада мұздатады және де 0,135 1 килограммға дейін өлшеп пакеттерге немесе құраптарға салып орайды. Тұшпараның сақтау температурасы минус 18 градуста 10 тәулікке дейін болады. Назарларыңызға рахмет.